Ал Германия канцлері Ангела Меркель елдің көш-қон заңын қатаңдатпақшы. Осылайша жаңа жыл түні Кёльнде тіркелген жағдай келімсектерді кері қайтаруға негіз болуы мүмкін. Бұл туралы канцлер Майнц қаласында өткен Христиан Демократиялық одағы партиясының съезінде мәлімдеді. Еске сала кетейік, 31 желтоқсан күні Кёльн қаласында 100-ден астам әйел тоналып зорлық-зомбылыққа ұшыраған еді. Осы іске байланысты 32 адам тұтқындалды, олардың 22-сі сырттан келген босқын. Дәл осындай жағдай жаңа жыл түні елдің 12 қаласында тіркелген. Сол себепті Германия тиісті заңдарға өзгеріс енгізіп, зорлық-зомбылыққа барғандарға қолданылатын жазаны да барынша қатаңдатпақшы. Жаңа жыл түні Кёльн мен өзге де қалалардағы жағдайлар туралы ешнәрсені бүкпей ашық айтуымыз керек. Онда қатыгездік пен бассыздық болды. Бұл мәселеде үнсіз қалмай істің аққарасын айыратын боламыз. Осыған байланысты заңға да өзгерістер енгізуіміз қажет.